Сәлеметсіздер ме, менің қадірлі көрерменім? Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге бүгін тағы да Базаркүл пенсиядағы апа, мен өзімнің немерелерімді осындай дәмді бәліштермен қуантып жатырмын. Жаздық каникул жалғасуда, балалардың қуанышында шек жоқ, сабақ оқу керегі жоқ. Бірақ осындай дәмді бәліштер, дәмді пирожки, дәмді самса, пицца жеп үйренген балалар мұндай нәрседен отказ жасамайды, қарсы болмайды. Пісіріп берсең жей береді. Енді мынандай бәліштің арасындағы салмасы да ерекше. Осындай жаздың аптап ыстық күндерінде бір данасын жесең, артынан сүйікті сусыңды ішсең, қарның кешке дейін тоқ жүреді. Басқа ыстық тамақ іздемейсіз. Міне, осындай бәліштер пісірудің қазір жолын көрсетемін. Сіздер де пісіріңіздер, ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, менің каналыма қолдау көрсетіп отырыңыздар. Мен риза болып қаламын. Ендеше біз бастаймыз. Онда біз ісімізге кірісейік. Мына жерде керек заттарымыз, міне бір шай қасық тұз, 2 шай қасық қант және 1 шай қасық ашытқымыз кептірілген. 2 жұмыртқа, 250-300 грамдай су, жылы су. Және міне мына жерде тура 600 грамм ұн. Қазір осы заттардан жұмсақ, жақсы қамыр илейтін боламыз. Ол үшін бізге ыдысымыз қажет, қамыр илейтін. Суымызды құямыз алдымен. Қантымызды саламыз. Және ашытқымызды саламыз. 1 шай қасық ашытқы. Араластырып қоямыз. 1-2 минут әдеттегідей күтеміз. Ашытқымыздың жұмыс істеп жатқаны көріну керек. Бетіне көбіктеніп шығу керек ашытқымыз. Міне ашытқымыз көтеріле бастады, көпіршіктеніп. 1 шай қасық тұзды қосамыз. 2 жұмыртқамыз бар. Сол жұмыртқаның біреуінің сарысын былай әдемілеп қасықпен ап қаламыз. Қалғанын құямыз. Бұл сарысын пешке саларда қасына 1 қасық сүт қосып, бетіне жағамыз. Араластырып қоямыз. 100 грамм маргариніміз бар. Мен ертіп қойдым, суытып қойдым, сондықтан тікелей қоса беремін. Жақсылап араластырып алғасын, ұнымызды саламыз. Алдымен жартысын. Қалған ұнымызды саламыз. Ары қарай қолмен жалғастырамыз. Шамал ұным аздау сияқты. 100 грамдай ұн салып жіберем. 1 уыс ұн. 100 грамға жетпейді. 1 уыс ұн салып жібердім. Өте жұмсақ болып кеткен екен қамырымыз. Міне енді әдемі иленіп жатыр. Міне қамырымыз дайын болды. Енді илеген ыдысымызға қайта саламыз да, бетін жауып жылы жерге 45-50 минутқа қоямыз. Енді біз қамырымыз көтеріліп болғанша, осындай картошка, 1-2 пияз және фарш, аскөктен салма дайындайтын боламыз. Ол үшін мен етті өткізіп қойдым, ет тартқыштан 250 грамм. Қазір картошканы тураудан бастайым.
Картошкамызды әдеттегідей көбіктеп турап аламыз. Осындай жаздың ыстық күндерінде бір қатты ыстық тамақ ішкің келмейді. Сондай кездерде осындай дәмді бәліштер пісіріп қойып, немесе самса дейміз, немесе пирожки дейміз. Оны салқындатып қойып, суығаннан кейін жақсы бір сусынмен, компотпен, немесе ыстық шаймен жейтін болсаңыздар, қарындарыңыз тоқ жүреді, әрі шөлдемейсіздер, әрі басқа тамақ іздемейсіздер. Себебі бұның ішінде ет, картошка болғандықтан бұл өте тойымды тамақ. Менің каналымда осындай тез дайын болатын, оңай дайын болатын түрлі тағамдардың рецепттері бар. Описаниеден кейін бәрі жазылған. Міне картопты турап алдық. Мен оны мына салма жасайтын ыдысқа салатын болам. Бірден. Енді пиязды турап аламыз. Сондықтан қорықпай қоса беріңіздер пиязды. Міне турап алдық. Енді аскөкті тураймыз. Аскөкті турап, бір ыдысқа қазір салып дайындап қоямыз. Міне, бұны да бір ыдысқа салып қоямыз қазір. Иісі керемет аскөктің. Ароматты иіс шығып тұр. Осы қалпында жеп қойғың келеді. Ал тағамдарға қосқанда әрбір тағамның, әрбір дайындаған тағамымыздың дәмін ерекшеленеді осы аскөк деген. Әр қарай жалғастырамыз. Мына салмамызға енді мына фаршымызды қосамыз. Фаршты өлшеп қойғам 250 грамм. Аскөгімізді артынан қосамыз. Бір 2-3, болмаса 3-4 қасық сұйық майымызды қосамыз. Сұйық май. 1, 2, 3. Бұндай толмаған 2 шай қасық. Қатты үймей саламыз. Қара бұрышты 1 шай қасық саламыз. Жақсылап. Жақсылап 1 шай қасық. Болды. Жақсылап араластырып аламыз. Мен қолмен араластырам. Сіздер енді өздеріңіз білесіздер. Кеңірек ыдыс алдым, жақсылап араластырып алайын деп. Жақсылап араластырып алайын, сосын қайтып салып қоямын. Міне, дайындап алдық салмамызды. Және мынандай бір тағы сыр. Мен осындай үлкен кусоктың бәрін салмайым бұл сырды. Қазір бұның шетінен мен осындай мына жасайтын тағамыз 8-10 шақты болып шығады, көлемі, мөлшері. Соған міне қазір бір 10 бөлек дайындап алам. Артылса ештеңе етпейді. 10 бөлек сыр дайындап аламын. Салмағын қазір айтамын, кесіп алайын, сосын өлшеймін. Сіздерге айтамын сосын. Ұнтал дайын болды. Осыны бір ыдысқа салып тоже дайындап қоямыз. Міне аскөгіміз, міне сырымыз. Оны артынан бетіне саламыз, сондықтан былай қоя тұрамыз. Сырымыз бар болғаны 90 грамм болды. Көп те қажет емес, бірақ дәмі керемет болады.
қамырымызға қайта ораламыз. Біреулеп алып, жайып, арасына салмасын салып дайындайтын боламыз. Қамырымызды сопақша етіп жаямыз. Міне, осылай жайып алдық. 25-30 сантиметрдей болып ұзындығы. Қалыңдығы міне. Әрқайсысын осылай жайып аламыз. Бір 2-3 миллиметрдей қалыңдығы. Міне, төртеуін жайып алдық. Қазір осы төртеуіне салмасын салып, табаға салуға дайындаймыз. Оның бетіне мына салмамызды саламыз. Салманы алдын ала бәрін теңдей бөліп қойғам. Кішкене басамыз салмамызды. Енді бетіне бағанағы дайындап қойған сырларымызды бір-бірден былай қойып шығамыз. Оның үстіне турап дайындап қойған аскөгімізді саламыз. Жабыстырардың алдында былай қиғашынан бүйтіп тілімдер жасап шығамыз. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Енді былай екі бүктеп жауып, беттестіріп, жабыстырып шығамыз. Міне, осындай мини пирог шықты. Келесісін түйеміз енді. Міне, төртеуін дайындап қойдық. Енді қалған төртеуінде осылай дайындаймыз.
Мен мына партиясының тесігін кішірек жасадым, кішкене әдемірек болсын деп. Айналасын мықтырақ жабыссын деп, осылай сәндеп өріп шығамыз. Пешіміз қызып қалды, жұмыртқасын жағып дайындай береміз енді. Кәне, дәмін көрейік, қандай болып шықты екен. Түрінің өзі аппетит, сондай аппетитті ашады, тәбетіңізді ашады. Беті жылтырап, мына тесіктерден аромат иісі шығып, сондай мені же деп тұр. Міне біреуін сындырдым. Міне арасын қараңыз қандай. Буы бұрқырап күшті. Қараған сайын жегіңді келтіреді. Ішіндегі салмасы да мол, жақсы піскен, қамыры да дәмді. Кәні, кішкене сындырып ауыз тиейік, дәмін көрейік. Былбырап тұр. Күшті. Ет, картошка, көкөніс, сыр бәрі араласып, бір-бірімен керемет үйлесіп тұр. Өте дәмді тағам. Дайындап көріңіздер үйлеріңізді. Ұнаса лайк басып қалдырыңыздар.